Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанды қуатты, бәсекеге қабілетті ел қыла білді. Ол ұсынған нұрлы жол бағдарламасы тек Қазақ еліне ғана емес, бірқатар мемлекет басшыларына үлгі боларлық. Түркиядағы беделді жоғарғы оқу орындарының бірі Чанкая университетінің ректоры Зия Гувенч осылай дейді. Экономикалық көрсеткіштерді арттыру, инфрақұрылымды жақсарту, әлеуметтік жағдайды көтеріп, бизнесті дамыту. Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл тапсырмалары Қазақстанның жарқын болашағының кепілі. Президенттеріңіз қуатты Қазақ елін көркейтудің жоспарын құрып берді. Енді үкіметке оны кезең-кезеңмен асыру ғана қалды. Жолдауда айтылған мақсат пен міндеттер толық орындалатыны сөзсіз, себебі әлем мойындаған Қазақстанның бұған мүмкіндігі зор.